Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгінгі сабақтың тақырыбы – компьютерлік желілердің жұмыс жасау принциптері, домен және жеке виртуалды желі. Бүгінгі сабақтың оқу мақсаттары – домендік атаулардың жүйесінің мақсатын түсіндіру. Екінші – жеке виртуалды желінің мақсатын түсіндіру. Бүгінгі сабақтың табыс критерийі. Бірінші – домен мен жеке виртуалды желі туралы білемін. Екінші, домен түрлерін және жеке виртуалды желінің мақсаттарын ажырата аламын. Үшінші, өмірде практикалық орындау кезінде домен мен виртуалды желіні қолданып бағалай аламын. Бұл кестені сабақтың соңында қайта оралып, шолып жұмыстанатын боламыз. Үйге берілген тапсырманы еске түсіріп көрейік. Біздер алдыңғы сабақта, яғни IP мекенжай деген тақырыппен танысқан едік. Бұл алдарыңызда тұрған сан нені білдіреді? Жақсы, IP мекенжайды білдіреді екен. Келесі, IP мекенжайдың жалпы неше түрге бөлінеді? Жарайсыздар, ішкі және сыртқы болып екіге бөлінеді. Сонымен қатар, IP мекенжайдың негізгі неше түрі бар және қандай? Статикалық және динамикалық. Жарайсыздар, бұл өткен сабақ бойынша енді біздер жаңа сабаққа көшейік. Бүгінгі жаңа сабақ ол домендер туралы. Жалпы домен деген не? Соған тоқталып өтейік. Адамға сандық мекенжайды ойда сақтау оңай емес. Сондықтан интернеттің пайдаланушыларына ыңғайлы болу үшін домендік атау жүйесі енгізілді. Бұл жүйеде компьютердің сандық интернет мекенжайына сәйкес бірегей домендік атау қойылады. Арнайы серверлік программаның көмегімен сандық және домендік мекенжайлар арасында байланыс орнатылады екен. Домен дегеніміз интернеттегі әрбір сайттың әріптік символдарынан тұратын бірегей атау болып саналады. Домендер бір-бірінен нүкте арқылы ажыратылады. Мысалы, www.begnet.kz. Яғни бұл жерде әрбір домен нүкте арқылы бөлінген, бұл жерде кезет деген біздің Қазақстанның домені болып саналады. Сонымен қатар домендік атау жүйесі иерархиялық құрылымды болады. Яғни бұлар жоғары деңгейдегі домендер, екінші деңгейдегі домендер және үшінші деңгейдегі домендер. Жоғарғы деңгейдегі домендерді кейде бірінші деңгейдегі домендер деп те атайды. Жоғарғы деңгейдегі домендердің өзі екіге бөлінеді екен. Бірінші географиялық, екінші әкімшілік. Географиялық домен дегеніміз дүние жүзінің әр еліне екі әріпті кодпен белгіленген өзінің географиялық домені бөлінеді. Мысалы, кезет біздің Қазақстан екенін білеміз. UK Ұлыбритания, RU Ресей, FA Франция екенін білеміз. Әдетте домендер компьютер орналасқан елді анықтайды, демек ұлттық желінің бір бөлігі болып табылады екен. Сонымен қатар әкімшілік домені үш немесе одан да көп әріптермен белгіленеді. Әрбір компания оны өздерінің екінші деңгейдегі домендермен тіркеу үшін қолданылады екен. Мысалы, Microsoft компаниясының сайты жоғарғы деңгейдегі әкімшілік.com доменінде, ал Мәскеу ашық білім беру институты екінші деңгейлі методист доменін жоғарғы деңгейлі географиялық ру доменінде тіркеген екен. Бұл суретте көріп отырғандай домендер, яғни үш деңгейлі, бірінші, екінші, үш деңгейлі. Біздер ортасындағы көк суретпен жұмыстан көрек, яғни кезет деген біздің Қазақстанның домені. Оның астында және үш бөлік бар, кітап, гоф деген. Бұл екінші және үшінші берілген еду. Яғни бұл үш бөлінген үш деңгейлі домендер. Яғни кезет бірінші деңгейлі домен болса, кітап, егоф бұл екінші деңгейлі, және сонымен қатар еду деген бұл үшінші деңгейлі домендерді ажыратып көрсетіп отырмыз. Желіге қосылған әр компьютердің интернет мекенжайы болады. Әйтсе де оның домендік аты болмауы мүмкін. Әдетте интернетте телефон желісі арқылы қосылған компьютерлердің домендік аты болмайды. Протокол дегеніміз компьютерлік желіде ақпаратты ұсыну, түрлендіру және жіберу стандарты.
яғни анықталған желілік тіл болып саналады. Протокол жалпы желілік тіл болып, TCP/IP протоколы қалыптасты. TCP/IP термині деректерді жіберудің екі протоколының атынан құралады екен. Бірінші, TCP тасу протоколы, IP маршруттау протоколы екен. TCP/IP протоколы негізінде желінің сервис негізін құрайтын интернеттің басқа қолданбалы протоколдары жүзеге асырылады. Бұл протоколды желінің программалық және ақпараттық құралдары қолдайды. Ол мына жұмыстарды стандарттайды екен. Бірінші, жіберілетін деректерді пакеттерге бөлу. Екінші, пакеттерді анықталған маршруттар бойынша тағайындалған пунктіне жеткізу және пакеттерді деректердің бастапқы түріне келтіріп жинауды ұсынады. Келесі жеке виртуалды желі. Ол жоғары жылдамдықты интернет болған жағдайда желі үстінен қауіпсіз логикалық желі құруға мүмкіндік беретін технология болып саналады. Жеке виртуалды желіні қолдану мақсаттары. Бірінші, интернетке қолжетімділік. Ол қалалық желілер провайдерлері және ірі ұйымдар кеңінен қолданады екен. Екінші, корпоративті желіге сырттан қол жеткізу. Ол алыс қашықтықта орналасқан ұйымның бөлімшелеріндегі компьютерлерін бір корпоративті желіге қосуға және мекемеден тыс жерде отырып өзінің жұмыс компьютеріне қол жеткізуге мүмкіндік береді. Үшінші, корпоративті желі сегменттерін біріктіру. Яғни ол мекеменің желісі, қауіпсіздік және сенімділік деңгейлері әртүрлі бірнеше сегменттен тұрады. Жақсы, енді осы тақырып бойынша тапсырмалар беріледі. Бірінші тапсырма. Дәптерлеріне Қазақстан Республикасында қолданылып жүрген домендерді жазу керексіздер. Екінші, дәптерге қысқаша жеке виртуалды желінің қолдану мақсатын жазу керексіздер. Мұнда дискриптор Қазақстан Республикасындағы өздері білетін домендерін жазалады. Екінші, жеке виртуалды желінің қолдану мақсаттарын жазалады. Екінші тапсырма, біздің жаңа бірінші деңгейлі домендердің түрлері географиялық және әкімшілік. Осы екі доменнің айырмашылығын екі жанына және ұқсастығын ортасына жазу керек. Дескриптор географиялық және әкімшілік домендердің айырмашылықтары мен ұқсастықтарын жазалады. Келесі тақырыпқа сай қорытынды сұрақтар, үш сұрақ берілген, сол сұраққа жауап беру керексіздер. Бірінші, доменнің неше түрі бар? Екінші, протокол деген не? Үшінші, VPN күнделікті өмірде қайда қолданылады? Яғни, бұл жеке виртуалды желі. Жарайсыздар, тамаша, рахмет. Енді табыс критерийіне оралайық, біздер сабақтың басында өттік. Енді жұмыстанатын болсақ, бірінші, домен мен жеке виртуалды желі туралы білемін. Домен түрлерін және жеке виртуалды желінің мақсаттарын ажырата аламын. Және үшінші, өмірде практикалық орындау кезінде домен мен виртуалды желіні қолданып бағалай аламын. Жарайсыздар. Егер тапсырма, параграфты оқуға беремін, 16-20 беттер арасындағы және сонымен қатар OPEX сайтында тақырыпқа сай оқуға, тереңдетіп оқуға беремін және сонымен қатар сабақ барысында берілген тапсырмаларды аяқтауға. Сонымен қатар қазір шығармашылық тапсырма беремін, яғни бірінші деңгейлік домендер, бұл жерде ұйымның түрлері және мемлекет. Осы бос ұяшықтарды толтыруға келесі сабақта тексеремін. Бүгінгі сабақты тәмамдаймын. Сау болыңыздар.